Мемлекеттік қызметкердің бәсекеге қабілетті болуы үшін оның қоғамдағы белсенділігі мен отанға деген сүйіспеншілігі бірінші орында тұру керек. Осы қағидатты ұстана отырып, бүгін Елордада бас қосқан студенттер мен жас мамандар қазылар алқасының назарына мемлекеттік қызметтегі өзекті мәселелердің оңтайлы шешімдерін ұсынды. Шара Назарбаев университетінің жоғары мектеп түлектері қауымдастығының бастамасымен өтті. Тың идеяларымен көзге көрінген командаларға мемлекеттік органдарға тағылымдамадан өтіп, білімін тәжірибе жүзінде шыңдауға мүмкіндік бар. Бүгінгі мемлекеттік органдардың іске асырып жатқан реформаларды оларға критикалық анализ беру және тағы түрлі жақсы креативті идеялар жинау. Ол біздің негізгі мақсатымыз оқу процесі мен кәсіби тәжірибеге айналдыру.